Темірлан тасжолы көшесінің бойындағы нөмір бірінші А тұрғын үйінің тұрғындары жаңа лифт сұрап талай табалдырықты тоздырған. Жедел сатыны жаңалауды сұрағандар биыл дегеніне жетіпті. Анау мынау емес, түрік елінен жеткізілген жедел саты орнатылуда. Жаңа дүниенің сапалы екеніне көз жеткендер іші сыртын таза ұстаймыз деп желпініп отыр. Грубо сказать, почти два года. Екі жылдай талай табалдырықты тоздырдық, ақыр соңында қол жеткіздік. Мен өзімнің көңілім толады, қазір жұмыстар аяқталып қалды. Орнату жұмыстары қазан айында басталған еді. Бізде карточкалы жүйе. Бір рет жүру ақысы 7 теңге. 700 теңге карточкаға салып, 100 рет жүре аламыз. Бөтендер келіп қолдан алмайды. Бұрынғы лифтіні кім көрінген пайдаланып, тазалықты да сақтамайтын. Енді бұл жаңа лифті ұқыпты пайдаланатын боламыз. Шахар басшысы Мұрат Айтеновтың тапсырмасына сәйкес қалада 6 көп қабатты тұрғын үйдің жедел сатысы жаңалануда. Атап айтсақ, Әл-Фараби алаңы, Желтоқсан көшесі, Тәуке хан даңғылы, Терешкова көшесі және Темірлан тасжолы бойындағы үйлерде 12 лифт қондырғысы ауыстырылатын болады. Оған жергілікті бюджеттен 111 678 000 теңге қаржы қарастырылған. Орнату жұмыстары мен Шымкент лифт монтаж және Достар лифт серіктестігі айналысуда. Қазір таңда Шымкент қаласында 2020 жылы 12 лифтің ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Келер жылға келетін болсақ, 2021 жылы Нұрлы жер бағдарламасы аясында 18 лифтті жоспарлап отырмыз ауыстыруға. Айта өтейік, бүгінгі таңда Шымкент қаласы бойынша 333 лифт болса, оның 25-і қайта ауыстыруды қажет етеді. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша жаңартылып жатқан жедел сатылардың өтемақысы тұрғындар есебінен алынады. Олар 15 жыл бойы ай сайын 891 теңге қаржы төлейтін болады. Нұрлан Паизов, Нұрлан Бексаитов, Саят Асанханов, Нарньюз.